Қарағанды облысының аудан және ауыл әкімдері жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасын дұрыс жүзеге асыру тақырыбындағы тренингке қатысты. Мұнда мемлекеттік қызметкерлерге бағдарламаны тиімді пайдалану, шағын және орта кәсіпкерлікті дамытудың қыр-сырларын үйретіп, жас мамандарды ауылдарға қалай тартудың жолдарын көрсетті. Қарағанды облысында 400 адам осы тренингте біліктілігін арттырады. Олардың ішінде әкімдерден бөлек жұмыспен қамту орталықтарының мамандары да қатысады. Шығыс Қазақстан өңірі аталған бағдарламаны алғашқылардың бірі болып жүзеге асырған. Олардың да айтары аз емес екен. Бір ғана бағдарламамен ауылдағы ағайынның жағдайы жақсарып кетпейтіні рас. Бастысы, жастардың ауылды жерде тұрақтап табысты еңбек етулеріне жағдай жасау керек. Крестьянское хозяйство Нурадил приобрело. Биылғы жылы осы бағдарламаның жүзеге асуына қазынадан 5 миллиард теңге қаржы бөлінеді. Осылайша ауыл аймақтағы түйткілді мәселенің бірі жас мамандардың тапшылығын жоюға мүмкіндік туады.